Әрбір үйдің нұр бейнесін жүрегімде мен сақтадым, айналайын класстастарым. Тыңдаған көңілдегі толғамымды, шындаған тәрбиемен талғамымды, өмірдің маған сыйы деп білемін. Өзімдей жанға шәкірт болғанымды. табылған балапанем миядағы, қырандай жетілдірдің қиядағы. Ұстазға деген ыстық сағынышым бірәңге қалай ғана сыя алады. Ұстазым менің қамқорым едің, баулыған асыл өнерге. Жүрегім дархан, өзіңнің арқан, биікке шықсам егерде. Өнердің мен білмейтін қатпайларын, жаныма сіңіргенше тоқталмадың. Алдымнан шықты бүгін қолың болған. Қанша жыл қиялдаған тәтті арманым. Ұстазым менің қамқорым едің, баулыған асыл өнерге. Жүрегім дархан, өзіңнің арқан, биікке шықсам егерде. Ұстазым менің қамқорым едің, баулыған асыл өнерге. Жүрегім дархан, сағынышты, мөлдір естеліктерді, балалық шақтың қайта оралған жолы. 20 жыл бұрын осы мектептің қабырғасынан ұялға қанат байлап ұшқан түлектер бүгінде әр салада өз орнын тапқан азаматтар, азаматшалар. Уақыт адамды әр жаққа жетелейді. Біріңіз алысқа кетсеңіздер, енді біріңіз туған жерге қалдыңыздар. Бірақ бәріміздің жүрегімізде ортақ бір мекен бар. Ол сіздердің алтын ұя мектептеріңіз. Мектепті, ұстаздарыңызды ұмытпай еске алып келгендеріңіз. Басқа ұстаздардың қосымша балалары, ол мектептегі балалар. Бүгін енді мен жұмыстарыммен ауысқан адамын, сіздерді білмесем де, менің де жүрегім ұстаздық жүрекпен соғып тұрып, сіздер келемін дегеннен бастап, осы класс жетекшілерімізбен бірге толқып жатырмыз. Сондықтан 32-ші гимназияның аға буын өкілдері, сіздер бақытсыздар, 20 жыл уақыт өткенде шәкірттеріңіз деп келген, сіздер махаббатынан, шәкірттің сыйластығынан, шәкірттің көңілінен артып, мектеппен осы міне осындай керемет азаматтардай шәкірттеріңіз өсіп өне берсін. Қымбатты түлектер, сіздердің бұл шараларыңыз бір сіздің ғана сағынышыңыз емес, бұл өзіңіздің артыңыздан ерген талай шәкірттерге үлгі болатын, игілікті, дұрыс іс жасап тұрсыз. Мына отанды жақсы көру деген заттың өзі, жалпы бір нәрсені жақсы көру деген зат, кішкентай мектепті жақсы көру, ол отбасын жақсы көру. Сол адамнан ғана өзінің отанын жақсы көретін адам шығады деп мен айтамын. Деніңіз сау болсын, елімізде бейбітшілік болсын. Осындай керемет лирикаға жүрегіміз сағынышқа, толқынысқа толы күндер көп болсын.
Şәкірттерің қозғалсын, домбырасын қолға алсын. Түлектерді құттықтап, ақ тілегін жолдасын. Аңсап келген мектебі, аңсап келген көктемі. Ағалардың көңілі жарқыраған көктегі, шуақты көктен шыққандай, адамның жанын ұққандай. Түлеп ұшқан ұяңа қош келіпсің бектерім. Ең алғашқы түлегі сабыры артып сақайған, тамыр тартып бұл күнде бәйтеректей қатайған. Ағаларды қарсы алып бір қызмет жасайын, құтты болсын бас қосу өлеңіме қосайын. Жырымнан шашу шашайын, қойныңда көркін ашайын. Ағаларды қарсы алып бір қызмет жасайын. Алғашқы арман, алғашқы махаббат бәрі осы мектептен басталған еді. Балалықпен нұрға толып жаныңыз, арман қуып кеткен едің бәріңіз. 20 жылда жыл құсындай оралып, бас қосуға арналды бүгін күніңіз. Дегендей, өткен шаққа саяхат жасап көрейік. Бүгінгі түлектердің сол бір қимас ыстық шақтарынан, тәтті балалықтарынан естелік көру үшін үздікпен аяқтап отыр. Оразалина Баян, Үмбеталин Али, Акбар, Жауынбаев Дәурен, Ысқақов Айдын, Шаленова Ақкөз, Есмұханова Салтанат. Екпінділер 9 балдар, орташа оққанда 11, жалпы сама көрсеткіші 59%-бен аяқтап отыр достар. Исқақов Айдын 98,
мемлекеттік емтихан сол бітіруімен құттықтағым келеді. Ал осы мемлекеттік емтиханға жүйелеу үшін әрине біз Қошемет болсын ұстаздарда. Себебі енді ол кезде 20 жыл бойы сақтау деген ол үлкен еңбек, мектепке деген ол үлкен құрмет деп түсініп тұрмыз. Көп рахмет сіздерге осындай видеоны біздің көз алдында дегендей түлектердің 5-ші сыныптан 11-ші сыныпқа дейінгі жетекшісі Шаймишева Алмагүл Шердарқызына сөз беріледі. Менің сүйікті шәкірттерім, ұстаздар, оқушылар, қош келдіңіздер. Жеткізуге тырысайын. Міне мектеп табалдырығын сол 5-ші классқа келгенде барлықтарыңды бастауыштан қабылдап алып, сол міне өздеріңіз қандай азамат болып 20 жылда келіп отырсыздар, міне үлкен азамат болып, содан кейін 10-ші класс ер апайларыңыз да бар ортамызда. Ол сіздерге рахмет. Сол 5-тен бастап одан кейіндеріңізді аяқтатып отырмын. Құрметті қонақтар, енді тыңдаулы тілегі деп. Мынаны сол кезде мінезіме бергенімде кімге бердім? Аяқпарға. Металлин аяқпарға осылай сол кезде мінезіме берген екем. Жаны қас, жалқаулықты жар көрмей, өнер білім қуған жас. Досшыл көпшіл сыныпқа үлкенге, Нысанбаев үлкен арамызда отырмын. Өнердің өрен жүйрігі мінезіме беріппін. Ал кім деп ойлайсыздар, кімді сүйері деген сал деп тұрып беріп тұрмышты мінезіме. Тұрарға келген екенін
сары, бойы ұзын өлшемді, қамқор болып бауырлары жайына көмектескен папа мама тайына деппін. Кім екен біздер? Жәрдембаев Қанат. Асықпайды, өзі саспайды, айтпасақ артық баспайды, мойнына міндет қылғаннан жалтақтап бірақ қашпайды. Бір өзі жігіт сырбазы, мінезін бөте қоспайды. Өте сырбаз жігітіміз бар екен біздің ортамыз. Сол кездегі мінезіме берген кім? Жұмағали Нұрболатқа. Мен өзім оқып күліп жатырмын. Шыны керек бар ғой. 20 жыл бұрынғы сақталған нәрселерден мақалдатып сөйлесе, жұрт аузына қаратқан. Егер ұйықтап қалмаса, кешікпейді сабақтан деппін. Өзінің Сидалин Даслан. Көркіне сай өнері, өнеге үлгі шебері, көпшілік үшін кішіпейіл, бәріне болған беделі. Еңбек үшін арамыздағы Жанабілова Гүлнұр. Оқуға барған балаларым бар. Содан кейін міне сол кез іздеп келіп отыр. Ол Русланым мен Индира. Үйренері көп сондай. Руслан қуандық спортсмен болып тұр анық. Артур салтанат тартса егер сасырнай. Аққымыз Гүлнұр Индира билер бір алып деп беріппін. Бұны енді 9 класста бір мәліметте берген екен. Қуандығым бар. Қуандық бітірді ғой. Бұл жерде мен былай жеке кейбіреулер мінездемелері де сақталған, кейбіреулер енді әлі дақтарым керек шығар. Классқа да мінездеме берген екен. Жан бар арамызда, ұстазға жетер жарық жалғанда. Білесің ба сенің де ұстазым, биіктерден астам менеге. Білесің ба сенің 30-37 минут па қанша шыдап қарап отырғандарға рахмет. Бәрі қашан бітеді деп сұрап жатыр. Мына біздің керемет кешті осы бүгін осындай жұмыс емес күні уақытын бөліп келіп өткен біздің мұғалімдеріміз, ұлағатты ұстаздарымыз біздің мына көңіл күйімізге ерекше сезім беріп тұр. Мына Гүлнар апайымызды көріп отырмыз, Ақмарал апайды, Бақытгүл апайды көріп тұрмыз. Осы жерде Жанат апай бар, Гүлжазира апай бар мысалы. Осы жерде біраз апайлар. Бүгінгі кештің сәні осы кісілер. Бізде мектеп кезде бұндай құрмет көрсетіп, айтты өз алға жиналмаған күн ғой, ерекше күн. Кіргенде шошып кеттік. Мына жерге барғанда аяқ жеңмей кетті ғой, мына жерде жігіттер сұрады ғой, біз қалай ар жаққа барамыз деп. Біздің кезінде орнымыз шет еді, тыныш жер еді. Қазір осындай төрден орын беріп тұрғандарыңызға үлкен рахмет. Мен өзім жеке басым үшін өте керемет күн. Қазіргі мына тығыз уақыт кезде осылай бас қосу бір қолдан келмейтін затқа ұқсап тұр өзі. Мына жас буынға осы жерге келіп отырған бір үлгі болып қала ма? Араға 20 жыл, 30 жыл қанша уақыт өтсе де осылай жиналып мектептерін бір еске алып келіп, көңілдерін көтеріп, уақыт бөліп осындай жиналып тұрса қандай керемет болушы еді деген мағынасы бар бұл кештің. Осы жерде Алмагүл Шердарқызы, енді ол кісі бір айға жуық уақытын бөлді. Қанша кездесу, қанша жаңағыдай өзі кісі, ол кісі еңбекқор кісі ғой. Сондай еңбегі ақталып жатыр. Қанша дегенмен осы жерге мектептегідей форма үлгісін бүлдірген класстастарым да келіп отыр. Мысалы, қанша айтсаң да сол бая трико футболка оны бетіне айтып қояйық. Сол кезде де солай
өзгермейтін жалпы жағдайлар бар екен. Қалып жағдай бар ғой, 22-де 4 Гүлнар апай біледі ғой. Сол сияқты сондай заттар бар екен. Назарым ардақты, білім беріп, ақыл айтқан салмақты, армысыздар сен алтын ұям мектебім, ұшыратын талай тоқтар талғатты. 20 жыл талай жерді шарладық, бір арманды бір арманға жалғадық. Білім берген алма гүлдей ұстазым, бірақ сізді еш ұмыта алмадық. 20 жыл сап ортаға оралдық, таудай болып көрінерміз көзіңе. Қол жеткенмен биіктерге қаншама, ұстаз сіздің бір зәруміз сөзіңізге. Жалпы барлық ұстаздар сіздерге мың алғыс, ұрпақтарыңызбен мың жасаңыздар. Осы сөз сіздерге арналған. Осындай үлкен азаматтар тәрбиелеп шығарып жатсыздар. Осындай балалардан біздер өсіп жатыр, сіздерден өніп жатыр. Көп рахмет. Саламатсыз ба барша қауым, көп рахмет. Жаңадан бері жақсы сөздер айтылып жатыр. Баршаңызға көп рахмет. Алмагүл апай, сізге ең бірінші рахмет. Шәкірттеріңізді, оқушыларыңызды, біздің бұрынғы апайларымыздың бәрін жинап, осы жерге бізді төрден берген орынға көп рахмет. Енді мен Тұрарға қарағанда дайындалып келмедім, бірақ білетінімізді айтайық дегенмен. Бізде ағасы бардың жағасы бар, інісі бардың тынысы бар дейді. Мына жерде бәріміз ағайымыз, тума-туыс, бәрімен баяғыда. Енді 20 жыл өтсе, бұларды мен деген 31 жыл білем ба сонда? Ағасы бардың жақсы болса жағасы бар дейді, жаман болса інісіне берер жала-жабасы бар дейді. Інісі бардың жақсы болса тынысы бар дейді, жаман болса ағасына берер жұмысы бар дейді. Баласы бардың жақсы болса панасы бар дейді, жаман болса Алла тағала басына жазған бір пәлесі бар дейді. Жақсы аға, жақсы іні, жақсы бала болды өткен апайлар, сіздерге мында бір рахмет. Бақыт бізді алыс жолға жолдайды дейді, бірақ кейде түсінбейміз сол қайғыдайды. Туа салып таудай бақыт күтеміз, бірақ таудай бақыт болмайды дейді. Апайлар, рахмет сізге. Туа салып таудай бақытты армандатқан жоқсыздар. Бармақтай бақытты бағалау білуді үйретіп, сондықтан бүгін енді біз сіздердің алдарыңыздамыз. Көп рахмет сіздерге. Жақсылықта кездесейік, Құдай қаласа, Алла қаласа, бір 40 жылдықта кездесейік. Бәріміз аман болайық сол уақытқа дейін. Көп рахмет бәріне. Тойға келген сияқтымыз ғой, бүгін жалпы құдалық болып жатқан сияқты. Мен енді класстастарымнан кейін сөз қосу қиындау. Біздің енді жігіттердің барлығы суырып салма, шүкір. Керемет жігіттер, керемет класстастармен оқыдым. Мен өзім 1-ші сыныптан 11-ші сынып аралығында осы класста оқыдым балдармен. Садиктен бірге келе жатқан балдар бар, Жаслан, Руслан, барлығымыз сол уақыттан бері әлі де доспыз. Отбасы болып араласамыз, балдарымыз араласады, шүкір, өте мақтан тұтамын класстастарымды. Ең біріншіден бүгін осы керемет жиналып қалыппыз, 20 жылдық көзді ашып жұмғанша өтіп кеткен екен. Кеше ғана болған сияқты осының барлығы мектеп қабырғасында қаншама еске алып жатқан сәттер бар. Керемет видео, ол кезде енді телефон жоқ заман ғой, мобилограф жоқ, қазір шүкір керемет кезең. Қазіргі біздің балаларымыз оқып жатқан. Сіздер бақыттысыздар негізі. Сіздерден тек қана жақсы оқу болды, басқа барлығы бар, шүкір. Бізде енді ол кезде телефон біреуде бар, біреуде жоқ. Бұндай видеолардың барлығын сақтау деген бұл өте үлкен еңбек. Барлығын қазір абайға да мың алғыс. Біздің деген жазылған хаттар, жазылған біздің мектептің класстың списігі, оның барлығын сақтау деген бұл енді деген керемет апай. Шынымен де Аяқбай айтқандай мұражайға қоятын нәрселер, ашылмаған хаттар да бар екен. Кеше барлығымыз группада көріп бір-бірімізді қуанып жатырмыз. Енді барлығы бүгін келе алмай қалды, уақыттың тығыздығына байланысты көп адамдар біздің мемлекеттен тыс жерде тұрып жатыр. Қайда жүрсе де барлығы аман болсын. Керемет оқушыларды оқыттыңыздар. Барлығы осы өмірде біз бір орнын тапқан адамдар. Жаман адам жоқ арамызда, шүкір. Сізге тек қана алғысымыз шексіз. Енді қыздардың атынан
барлық балдардың сөздеріне қосыламыз, басымызды иеміз, барлық мұғалімдерді көріп қуанышты болып отырмыз. Бүгін бір керемет күн, енді соңымыздан бір жұлдыз келе жатыр дейсіз, енді ол да біздің мектептің қабырғасын бітірген адам. Шынымен де рахмет тек сізге, апай. Осындай шәкірттер отбасыңызға амандық, балаларыңыз өсіп өне берсін, қай жерде жүрсеңіз де аман болыңыздар. Мектептен тек керемет оқушылар шыға берсін. Мектебіміз тек алдыңғы қатарлы мектептер арасында болсын, қала бойынша, мемлекет республика бойынша. Біздің мектепте жалпы ол кезде бір мықты мектептің бірі болды ғой, 32-ші гимназия. Керемет мұғалімдер болды, керемет біздің түлектер болды, алтын белгі иегерлері бар астына ішінде. Мен өзім мектепте осы алдыңғы кірген бойда кездесіп қалдым. Біздің кезімізде, бала кезден есімізде Ханзада апай бар. Біздің мына классымыздың Ханзада апайды көргенде бір жас шығатын, жас шығып кететіндей болды ғой. Еңбегі мол кісілер. Біздің артымыздан тазалықты осы біз бала кезден есімізде көргенде де бір қызық болып қалдым. Апайдан сұрап қалсам, 91-ші жылдан бастап еңбек етіп келеді. 35 жыл бір жұмыс орнында істеп келу, осы күнде қазір аңыз адамдар. Біздің мына сыныптың атынан негізі сізге, сосын жаңа қызыңыз бар екен, соған негізі шетелге алып беріп едік, бірақ ұсыныс болды. Іште санаторийге, Бурабай Оқжетпес санаторийінде 2 адамға, апайымызға, қызыңызға сыныптың атынан сізге сондай бір еңбегіңізге бір бізден кішкене болса да көңіл болса деген соны бізден көңіліміз. Мұнда кім апай біз жаңа сөз айтар алдында бірінші үстеріңізде бір өздерінің сыйлықтарын, камзолдарын сыйласақ, кейін сөз берсек деген ұсыныс болып жатыр. Сол үшін соны атқарып сізге сөзге шығарамыз. Қараңыздар, ни за что, ни про что обострят. Балалар сендер кереметсіңдер қандай? Үйге көріп шай ішесіз ғой енді, бізде қазақта шай бар ғой, шай деген. Осыны сізге, үй сізге, осыны сізге, я. Бізге тарихтан берген батыр биология пәнінен берген Жанат апайымыз. Ақын сыныптың жетекшіміз Лера апай. Нағараш именной жасалған ғой, мынау не деген аттармен? Нағараш именной, шын жүректен. Әр мұғалімнің ішінде аты жазылған. Шын жүректен. Лера апай. Өзіміздің бас жетекшіміз Алмагүл апай.
осылай түсіністіңіз. Жүректің үлкен, адамгершіліктің үлкен, көрегенділіктің белгісі деп білеміз. Ұстаз Почему у вас без внимания оставили? А? Как так получилось? Бұдан кейін сіздерді осы түлек бір толпар тақымдайды біздің достық ешкім кеш білген жоқ қисада сені менен бағдай досым көтерер барда өзгерер барда естіген соң балаларға алмасады алдымызды жарық тұра төгерер халық тұра біздің достық жалғызбаса алла еске көрмеген барда басымыз біз ешкім менімен сен барда сенімен мен бардай досым көтерер барда өзгерер барда шалқыған басымыз біз ешкім менімен сен барда сенімен мен бардай досым көтерер барда өзгерер барда шалқыған барда көкірегім барда басымыз біз ешкім менімен сен барда сенімен мен бардай досым сен барда сенімен мен барда басымыз біз ешкім менімен сен барда сенімен мен көтерер барда өзгерер барда көкірегім барда басымыз біз адам кіріп келеді 5 минуттың ішінде қалай тамақ ішіп үлгеріп жүрдік біз сол қазір 15 минут. Қазір бізде Ешкімге мана қырғын берешек дейді алып келесің апай бүгін маған тағы да жетпей қалды содан бүкіл балдарға беріп келдім дейтін есіңде ма бүгін тағы да маған жетпей қалды апай дейді бәрін таратып береді бәрін таратып береді видеоға жүгіргенде тайғанап айбат программасын алып жаңа айттым ғой Мария Ғизатқызы сол кісі алып келген осы система қалай кетті? 91-де Ол кісіні не істеу керек? соңғы бағана айтып жатқаным аңыз адамдар ғой басына ол кезде қолдап тіркеп 91-де аштырды. Қазір судың орнына мынау орындықтар. былай тұрған Олег, здесь я сидел?
өзінің диктатын сақтап қойған. Іш қойғансыз ба? Иә, соған ренжіп тұр. Бірақ Жасұлан айтады, апай менің қатем азет, сіз неге іш қойғансыз? Мен іш қойдым Жасұланға. Апай, ана жерде ше, ана қате болмау керек. Қате ма? Қатемізді қарай бермейді. Фашистин дегенде екіті болады. Екіті болу керек сіз. Сіз бір түр, сіз қарасыз апай. Кем десе тур болу керек қате ма? Бірақ қате ма? Жоқ, жоқ. Диктантты сақтау. Еще бала қараңыздар. Мына жерде шығыс ұлына хат деген диктант жаздырыппын. Мамырдың 16-сы. Шығыс ұлына хат. жаңа мен не айтып кеткенімді айтыңызшы. Сен көңіл айт. Жоқ, рестораннан шыққан адам не айтады енді? Әбден іштіңдер ғой деп айтады. Тығылып ішкенсіңдер ғой сол. Тығылып тұр. Тұрарды ақыры ресторанда. Барды астында төмен. Қамалақтап жүр. Мас болды ма? Сен жер бәрі шыққан. Бітіретін мәселе. Кім? Ареке? Ареке. Ата-аналарымыз өзінше бірдеңені құйылған. Ата-аналарымыз өзінше басқаша бөлек жүр екен қарасақ ше. Ақыр бастан шақта деп үйге қайтарып қайтып машинамен жолдасып деп қалып ешкімді де шақырып жаңағыдай мамыр апайға айтқаным ғой бір жүргізуші шақыртсақ па деп жоқ әлде онда өздеріңіз арадан қонақ түссе қонақ дейді ғой қазір енді жалғасын бір ыстықтай кезде шай ішіп алайық кейін мұғалімдерге берілмей қалған сөз бар сол айтары бар мұғалімдер тыңдасақ деген ой бар қазір бір шай ішіп алайық. Біраз тарихты, видео материалды қарап отырып, біраз затты еске түсірдік. Алдымыздан талай шәкірт өтіп жатыр ғой. Кейбіреулеріміздің жаңа көздеріңізге қарап танып жатырмыз. Есімдеріңізді ұмытып қалдық. Нұркеннің бір жаңағы қасиеттерін есіме түсіріп жатырмын. 20 жылда Нұркен сабақ айтқан кезде Нұркен орыс қолдау шамалы. Сабақ айтқаннан кейін аяғым дірілдеп кетеді дейтін. Қорқып тұрады ғой. Химиядан сабақ айтқанда аяғым дірілдеп ұмытып қаламын дейді айтқан. Сондай жақсы болды. Мен бұл классқа 10 класста жетекші болдым. Бала күтіміне байланысты кеткенде енді Жошмосбекұлы айтты, қандай керемет класс, сонан артқа бала қарай дұрыстап жаңағы не істеп алмай поштекші бол деп. Енді балалардың барлығы керемет, менің көзіме ұнайтын. Бір жолында сынып жетекшісі болдым. Бір ретте педагогикалық кеңесте де айттым. Армандар бір уақытта адамдар міндеттерін сыпырып, Мариза қыз деген Ақтөбе қаласында 74 жылы Совет үкіметінің қылшылдап тұрған кезі ғой. Сол кезде таза 7 класспен таза қазақ мектебін ашқан анау студентте. Одан кейін екінші таза ұлттық гимназияны осы мектепте ашқан. Енді сол кісінің уақытында тәрбие алып, одан кейін де тәрбие алып, осы білім алған балалар жалпы облыстардың арманын толық орындап тұрсыздар. Мектеп өзінің миссиясын орындап тұр. Сырттан келген адам ғой, қарап, салыстырып, басқа сіздердің білімдеріңізді, ішкі құндылықтарыңызды
жеке басым Гүлнұрдың аман екенін өзім тексеріп көрдім. Үлкен кәсібін танитын адам. Мына жерде жазған бауырымыз ол темір жол маманы. Мына Алматыда бірге оқығанбыз, бірақ оның жобалық оқуда проект болған темір жол. Сол кезде бауырымыз негізі енді бағана сөз сөйлегенді байқап қалған шығарсыз. Құжатқа жақын жігіт. Құжатты енді ыстары білетін өзі майор жігіт. Арасында погонаж бар осы жігіт. Үлкен прокуратураның бастығы болған, солтүстік Қазақстанда бастық болып, кейін ауысты, прокуратурада істеді. Одан күнге дейін темір жолда. Оның осы күнге дейін арамыздағы резюме дейді ғой. Бұл кісіден артық резюме жоқ шығар. Сол 15 жыл болған жер темір жолда істеді. Ол темір жолдың маманы. Мына Қуандық бауырымыз, оған Қуандық Маратович дейді. Енді ондай образда басқаша қайтып Ақтөбеге де еңбек сіңді. Осы күнге дейін әлі сол өзінің заң саласында үлкен маман. Үлкен маман. Бауырымыз сол біздің газеттер Дәурен Ермекұлы Дәурен. Жоқ, мүмкін оның Мұса деген жеған ағасы болды. Түрлері өте ұқсас, бірақ ол физмат бітірді. Кейін Алматыда оқыды, біраз көріп жүрдік. Дәурен бауырымыз Алматыда оқыды, біз жалпы Алматыда кеткенде бас болып кеткен өйткені жастан Қуандық бауырымыз мына Әл-Фараби атындағы государственный казгу осы Қуандық бауырымыз сол жерде жаңағыдай заң бакалавриат бітірді, кейін бірге жаңағы военный кафедраға бітіргенбіз. Сол кезде бір кәдімгі оқу орнынан шықты ғой. Бәріміз Алматыда оқымыз, біздің студенттік кезіміз Алматыда керемет база. Бірге жүрдік, иә. Бәріміз. Қолдан келгенше Алматыда талпынып жатырмыз. Дәурен бауырымыз темір жолды бітірген. Жасаған кластасымызбен олар бір орында, бір группада оқыған. Русланды Асықбай Дәурен бауырымыз қазір Қазақстан мекемесінде мұнай саласында істейді. Ол жерде өзінің маман ретінде Нұрболат деген енді бұл жерде оған шамалы андай не жасауға болады енді. Жас келді ғой, шамалы андай скидка жасауға. Көрші бол. Құдай қосқан көрші. Шешесі қабыл. Өгей болып келеді ма? Содан жарайды еркелік берген болған. Нұрболат бауырымыз мына құрылыс саласында үлкен ауыр техниканы жалға береді. Жеке меншіктер оннан астам жеке меншіктер ауыр техникасы бар. Бәрін ертең бір шаруаңыз болса айтыңыз. Ошоған пайдасын тұттық қоясың. Мен айтамын, сен сол құрылыстан кейін келгенсің ғой, ешкім көрмей қалсын. Бірақ біз оны айтамыз. Телефонын алмай. Бауырымыз талай менен көрдік қой құрылыс саласында осында қазіргі мына Нұр-Сити Ақтөбе несінде Ықшам ауданында жаңағыдай генпрокуратураның мындай үлкен гүл секілді жасап жатқан балабақшасы бар, арнайы балалар, үлкен жоба. Соған араласып, сол жерде техникасы жасап жатыр. Айтып кетсе дұрыс болушы еді. Осы жерде Артур бауырымыз бар. Артур бауырымыз енді бізге жақын бір 10
осындай адамның бір болады ғой, қырлары әртүрлі ғой, осындай қыры міндеті болса екен деген бір азамат болсын. Мен Артурға өзім жеке басым бала кезде қызығатынмын. Еркектік мінезі, ол мұғалімдер кезінде Артур Алданов оның Алданов ағы ол шанс жоқ, ол бірінші көші-қон болды ғой, ол емден қалаға келді, ағасы осы жерде көрміш жақта екі жас үлкен оқыды. Сол жерде сабақ істеуге уақытта несі қызды алып та Алданов дегенде бірден тұрып абай дайын емес. Аршықтан. Сол кезден бастап шыншыл екенін байқадым да, еш нәрсесіз ашығынан мен дайын емеспін деп айтып жүрдім. Сол кезде мен ойлайтын осындай керек қырық менде де болған екен. Мысалы Артур қазір спорт заманы, ембіде волейбол тренері, бас жаттықтырушысы, бізде жаңа кімді Нұр Қуандықты бармағын тексеріп тұрады да, негізі енді Алла сақтап қойсын, қара күшті шықпыр. Бізде бұрында дене шынықтыруда Қытайда Чаңпин қаласында мұнай саласында білімін алды. Содан кейін қазір күні жастармен жүзімес мүмкін бәсекеге түсу мүмкін. 15 шамасы қазақ бойында үлкен бастықтың мамандандырып отыр. Қазір мұнай саласында кешкі шайға дейін әңгіме айту оңай, ол кісіге оңай. Үлкен бауырымыз өте мына қазіргі бәріміз көріп отырған Гүлжазира апайда енді мысалы Нұркен жаңа айтып жатсыз ғой, бір қарапайым есіне түсіп жатыр. Жалпы біз кезде былай жарық өте енді жақсы жағынан жұбы жігіт жақсы жағы. Нұркен бауырымыз сол кезде бірге 9 класс бітіргенде жаңа беделді оқып бітті. Мысалы көңіліміздегі бауыр. Онан қалды енді Руслан бауырымыз, ол да менің Құдай қосқан көршім ғой. Біз 110-да тұрды, әке-шешеміз болып араласымыз, жақын көрші кластасым. Біз 89-біз, 88 емеспіз. Сол, сіз Руслан темір жолда Алматыда жаңында айтып кеткендей Жаслан, Дәурен, Руслан бір группада бір басынан аяғына дейін бітіріп шыққан. Осы күнге дейін темір жолда 10 жылдай еңбек сіңді. Қазір жеке кәсіпкер, өзінің бір уақыт болғанда болды әңгімесі темір жолға қарай алып кетеді. Ұрпы енді мен осы жерде қанаттан кешірім сұраймын. Қанатты экология жоқ, оның өзіне береміз ғой. Сосын жанатты да жаңа несін айтып керек. Ол жігіттермен араласпай қалды. Мен Алихан ашықпай неге демей отыр. Онымен шынымен Алихан бәрін айтып өткеннен бұл жігіттер айтып өтейін. Бірақ жаңағы бері күрді не істеп жатыр. Мен енді жаман жақтарын айтпай қояйын дейді, жақсы жақтарын өткен жаман жақтарын өтсін. Кішкентай кезден сабағын жақсы оқып, беске оқып, үздік дипломын алып, Алматыда бірге тұрып, бірге жүріп, қазір Астанада құрылыс саласында мен өзім прокуратурада жұмыс жүріп жүрген кезде бұлар деген уже Ақберен деген жолдас баламыз бар, осы мектепте оқыған апайымызды. Гүлжазира апай да? Жақын арада сіздермен кездесу болады, мен оны біліп отырмын. Солар құрылыс саласында жүрген осы жерде. Қазіргі уақытта енді Алихан Астанада 3 тұрғын үй көтеріп отыр, 38 жасында 9 этаж. Қазір жайлап Ақтөбеге бас құрып жатыр. Көп рахмет Алиханға шын жүректен. Осы бүгінгі кеш, бүгінгі отырыс, осының бәрін организаторлық жағынан, бәрін жинастыру жағынан, бәрін өз қолына алып отқаннан кейін шын жүректен барлық класстар
сіздермен отырып, сіздердің мына жерде алдымызда отырып шай ішіп деген мұнда сіздерге алғысымыз. Көп рахмет. Біз отырып үлгереміз. Рахмет. Көрген осы жерде адам жоқшыларға айтқан шешесі осы жерге келгісі келіп Күләй апай бұл өз жақында зейнетке шыққанша көп уақытта кейін сол мектепте болған. Енді Күләй апайдың ерке баласы ғой, оның да қалай еркетін көтерген емеспіз. Осы тұрғанда енді түсіп осы сәтті түсіп тұруға айтып кетейін. Не басты. Әлихан бізден артық қойып мектепті. Ол Алған сәтімен осылай үлкен абырой болып бүгін кездесіп жатырмыз, бас қосып. Сіздерге енді алғыс айтқаннан басқа ешнәрсе айта алмаймыз. Сіздерге шын жүректен рахмет. Бізге қаламызға үйретіп, әртүрлі сандарда қосуды үйреттіңіздер. Өте жоғары болды, терең болды, мазмұны болды. Мен жаңа ойлап отырмын. Арманнан туған, Мария Кизатқызының арманнан туған асыл азамат пен азаматшыларға үлкен рахмет. Өмірлеріңізді бақытты болыңыздар. Жолдарыңыз ашық болсын. Ғұмырлы өмір сүріңіздер. Біз сіздерге ризамыз. Мен сол бастаманың негізін салғанда қасында тұрған мұғаліммін. 60 жасқа 6 күні қалған. Мен сол бастаманың нәтижесіне 35 жылдан кейін көріп тұрмын. Әлі де көреміз бұйырса, мен ризамын сіздерге. Аман жүріңіздер. 18-ші гимназияның шәкірттері, азаматшалар, менің әріптестерім, біздің арамыздағы басшымыз Ажан Кенішбаева. Бүгін гимназияның тарихында қалатын, есте қалатын қуанышты күн болды. Бұл күнде сіздердің аппақ ниеттеріңізбен, тілектеріңізбен біздің армандаған сәттеріміздің бүгін үлкен жетістігіне шыңына шыққан күн болып тұр. Ұстаздар қауымы әркез шәкіртінің биікке жеткенін қалайды. Ал сіздер міне биікке жетіп, осы мектептен білім алып, жетістікке жетіп, мол жеміс берген ағаштың жемісісіздер. Әрбіріңді тыңдай келе, жаңа біздер менің шәкіртім Димашты әлем сүйген болса, осы әрбір ұстаздың жүрегінде сіздер де барсыздар. Осы бүгінгі болған керемет кеш қой енді. Соның қайттан жинап, жаңағыдай бейнетаспаға жазып, ертең енді бар болсақ, тағы да бір араға уақыт салып, жиналып, осы уақытта еске алатындай қылдық. Сол үшін жаңа ініміз Ерсұлтан ең парталасым бізге, бәрімізге класстас болып келеді. Хайроллина Айгерім біздің өте бір құрметті класстасымыз, жақсы көретін, керемет сыйлайтын, өзім өте кең пейілді, үлкен жүректі адам. Сол Айгерім қарындасымызға күй жүр өлең артын ән айтсын. Өз балаңнан артық бала бар маңа, мәз боласың шарай қалсам шаруаңа. Теңізді де кешіп өтіп жетпей ме, шаң боласың сағынғанда аруанам. Теңізді де кешіп өтіп жетпей ме, шанам. Сенсіз менің бал жұлдызым шанама. Сенсіз менің бал жұлдызым шанама. Көңілден дәлет атмадырған. Еншіле бас едің, ұстазым бар сенің қасиетің, білім берген ой
ой берген ақыл берген көз алдымнан кетпейді ау асыл бейне ұстазым ақылшы дос ой арманым арналсын саған осы аяу бәлем ақылшы дос ой арманым арналсын саған осы аяу мақтарым іздемейдім бірақ таппадым әрбір үйдің бір бейнесін жүрегімде мен сақтадым айналайын класстастарым әрбір үйдің бір бейнесін жүрегімде мен сақтадым айналайын класстастарым мұғалим оқы деп жүр ғой оны біздер түсінбейміз ғой осылай сайрап жүрген шығар осылай сайрап айналайын класстастарым әрбір үйдің бір бейнесін жүрегіме мен сақтадым айналайын класстастарым апай негізі жай ұзату жақсы. Sağın oylağım elimde taklanday kirpeni aylanım ey yalnız sen gezgin salaklarım sezilip evini sal çıkartam gidince gizler karşı bir sessizlik sanlarım sezilip evini sal çıkartam kan kopyasın sır sanlarım kaşan armağına jet almadan kömülüm sen oylaulan asla sağır yılmazdan ay bulmasa aslandan asaday көтермесі көңілдің машай ақсылардың кеудесі ай бәріне аттаралмай бір күндей болмай кетіп қалған. Сонда міне көңіліме жас қой. Я сыртыңызға қарап үлкендеп жатсыздар, мен көңілімде жас көріп тұрмын сіздерді қастап. Мен не айтайын, мықты қуаныштымын сіздерді көргенімізге. Жаңағы видеоларымды қарап отырып, өзім танымай тұрып шашым қысқа. Нарықбай, сіз ғой дейді, аттестатты беріп жатқан кезде. Сіз ғой дейді, мен бәне деппін ғой. Сол сияқты міне барлықтарыңыздың міне өмірден өз орындары. Өздеріңіздің міне іздасарларыңыз ғой енді аяқтарыңыздың балаларыңыз айтып жатсыз ғой енді ұрпақтар сабақтастығы жалғаса берсін. Осындай жақсы балалық шақ еш уақытта ұмытылмайтын шақ. Мектепке кіргенде өздеріңіздің бүкіл балалық шақтарыңызды еске алдыңыздар. Қалай кірдім, шыққан кездері болады, коридорда жүріп жүрген кездері болады. Әжетханаға сұранып бір бөлігі ғой бүгінгі өздерінің жаңағы әрбір класстарында қарап, отырып, порталын мана 104-ші кабинетке барып та отырайықшы. Мыналарды ашпақпыз ғой қазір. Иә. Сол қазір ал 3 жерде ашайық бәрі. Сол мәлімет қалай кетті? жаңа еңбек пәні мұғалімі қалай маған берген. Қайға тілектер? Қойлыбаева. Жоқ, Қойлыбаева. Апасян был. Не открывалось. Еңбекке қатты. Енді еңбек еткен болып тұр ғой. Балалар келіп орындарыңызға отырыңыздар. Открыто. Балалар қызып көріп қарап жатыр. Алғыс хат. 6-шы. А где кім? Без этого, без ничего, короче. Нету, да? Сағатына сыздар. Тілегіңіз зат екен, осы айтып тұсай екен. Ну, вообще, беру. Аңғара, природа. Поход ол кезде, поход назывался. Маевканы было. Аңғара,
Как 45, если всего 32? Мынанчы не бар ал, білмеймін. Міне, мына айдында шүтіп жүретін сақтап қойыппын. Мынандай шапка көрдіңіздер ма? Вот это мода была шапка. Да, Ася. Да, мы в классе. Фотки смотрим. Алтын жоқта күні келді. Білмеймін, кім екен? Аты жоқ. Это я помню. Саған шығар. Жоқ, мынау есімде. Алтын адам. Ұлымсыз саған шығар білмеймін ғой енді кімді. Кім бұл актер класс? Мен білмеймін. Ашылмағандарды бөлек ашылды. Мына жерге қоямыз оны. Қалғандары былай болды. Өздерің так, балалар, онда мына ашылмаған білмеймін енді кімдікі екенін, иә? Асем ғой, Асем бар ғой. Балалар, енді бұл 20 жыл бойы сақталды. Қайдан білеймін, мынаның ішіндегі ол 25 жыл бойы сақталған ба, әлде ол 20 жыл бойы ма? Бірақ ашылмаған екен. Соны өздерінің көз алдарыңызда ашамын. Мында бір алғыс хат берген екен. Сондай кішкентай ақ жасаған екен, енді алғыс хатты. Көрейік бұл қалай. Аты жөні бар болса қызық. Сол маған алғыс хат береді, марапатталады екен сіздер. Керемет екен. Аты жөн жоқ екен. Аты жөні жоқ? Мына қараңыздар, почерк кімдікі? Мынау менің почерк қой. Сенікі ма? Сенікі, Қара сенікі болуы мүмкін. Мен Алмагүл апайға Онда көптеген сен- алсын бар. Біз Алмагүл апай көмегімен Бірінші ашып тұр мүмкін, Әлияқ бар. Бұл расымен Бәсе. Мұнда аты жөні бар. Оны қазір қараймыз. Мынау ашылмаған. Мынаны көрейік, білмеймін енді. Бұнда бар ма, жоқ па? Сұрватсың, сен қарашы мынаны. Ну, неге сол кезде осылай орайды екен, біз білмеймін. Аты жөні бар ма, жоқ па? Аты жөні жоқ. Ал тауып алыңдар. Малдар, аты жөні жоқ. Кімнің жазуы? Қараңыз, кімнің жазуы? мұғалімнің есімі шәмширова ол біз қазақ тілі пәнінен бері болды деп уже Мынау Елшібаева Әйгерім деп өзі берген екен, иә, сыртында. Бірақ мынау осылай сол, мына жер қатты болып ашпаған болып тұрмын ғой. Содан мынау ашылмай қалған. Бұл бір жұмбақ болып, енді мен амал жоқ, мына жерді аша алмаймын, бірақ былай қалай. Елшібаева Әйгерім дейді. Әйгерім деп тұр. Енді былай аша берейін, ренжімеңдер. Өзінің керемет. Ұқыпты сынып тәрбиесін дейді. Ұқыпты сынып тәрбиесін атқаратын зиялы адам деп. Ашесі жазған оныкі. Қараңдар, ұстазға мінездеме дейді. Маған мінездеме берген ол уақытта. Менің балдарым міне. Әйгерім, рахмет, сен сол кезде маған мінездеме бергенсің. Ішінде енді не де айтқан Шәмшиев Алмагүл апай бізге 1 қыркүйектен сынып ортасына кірді. Апай өте көңілді, әдемі, сүйікті, білімді адам. Апай біздің екінші анадай. Бізге көп ақыл-ой айтады, оқытады. Алмагүл апай бізді сынып жетекші емес, бізге қазақ тілі пәнінен беретін не дейді? Мұғалім деп тұр, өзі түк не істемеген ау деп. Ұқыпты сынып тәрбиесін атқаратын зиялы адам деп тұр. Ол тек сынып жетекші ғана емес, мені зиялы адам деп айтты. Сол кезде мені Әйгерім қатты тұлға етіп көрген екен. Рахмет, Әйгерім, саған көп рахмет. Міне, жаңағы ортадағы жұмбақ хат Әйгерімдікі. Екенін білмейміз. Бұл шет жақтар тігілген. Өйткені жаңағы айттым ғой, қыздарым еңбектен қатты керемет не болған екен. Мана біреуін тағы да біреуі болды. Бұны қалай не істегенін білмеймін. Ойбай, бір гүлдің несін алған болып тұр ғой негізі. Мына қарасайшы, мына жерлерін бәрін тігіп тастаған. Мына жерлерін тігіп тастағанды қара. Жоқ, открытка салған екен. Жоқ, открытка салған. Алғыс хат дейді. Еще мынадай бірдеңе беріпті. Не мынау? Еще тағы тіккен. Не салған? Майс кетпесін деп. Тағы тіккен. Жоқ, мынау майс кетпесін. Мынау майспасын деп, мынаны тігіп, мынаның ішіне салған екен. Оның ішінде тағы алғыс хат бар екен. Мынау ашылмаған.
Мынаны. Не болса да консерватор. Енді жыртам, енді басқа амал жоқ, балалар екен ашылмаған екен, иә? Маған сол жерде. Балалар сіздер маған көп алып берген екенсіздер. Білмейміз не бар екенін. Аты жоқ дейсің ғой. Қызық. Білмеймін кім мынадай. Апайға. Қараңдар. Хей. Кім ал? Кім? Мынау мен емес дейсің. Жоқ, сіздердікі. Өйткені былай сақталып тұр бірге бәрі. Алғыс хат дейді, апайға бізді оқытып, білім мен тәрбие үйреткен үшін рахмет дейді. Мына бір қолын қойған. Анау, не. Мынадан кім бар? Нұрболат барған. Ал жұмбақтардың бәрі шешіліп жатыр енді. Жоқ, кім бізде недан әзірге ол? Не болып шығар? Мынау да бір үлкен жаңағы не дейді? Сіздер айтып жатырсыздар, легенда деп айтып жатырмын, аңыз деген сияқты. Мынау да сол кезде басталған екен. Менің жас мұғалім болып бастап мынаны ашқан екен. Иә, сол кезде мұғалімнің жазба кітапшасы сіздерді алған кезде, иә, мысалы, міне өзімнің жазуым. Мынау біз бір жерге барыппыз. Мынау ішінде театрға баратын билет. Сіздермен бір жерге барған болып тұрмын, күнім білмеймін. Енді қараңызшы. Мынада, балалар, сіздердің сабақтарыңыздың кестесін жазып қойғанмын. Көрдіңіз ба? Сабақ кестесі, қай күні қандай сабақ беремін. Сол жазылған. Ануар. Оның қолымен жазған. Оның да кәдімгі Кезінде алғыс хат бәріміз бергенбіз. Специально келіскенбіз, атын жазбаймыз. Аноним жоқ, бұл дұрыс емес. Бұл әрбір жылдардікі болды. Ол біз бітіретін кезде, балалар, Асылзат тазалық секторы, Жасұлан, тазалық секторы, Диас, Артур, сосын Индира Қ. Спорт секторы, Индира Ә, Әлихан, спорт секторы болған екен. Кітап секторы, Айдын, Мұхтаркөз. Ақша жинайтын тұр ғой. Мен кітаптарды қарай алып көшем. Сөйтем да мектепке қайтадан келемін осы секілді. Маған звондайды Гүлжазира апайдың да несі, бұл жерде еңбек басқа мұғалім келгеннен Астанадан бұл кезде әке-шешемнің астында отырып, өзің келгенің жақсы еді, мына жақта үш пенсия шығып жатыр. Басқа мұғалім, жас мұғалімді алғаннан неге өзің келмейсің? Жан жақтан шығып жатыр да өзімізге. Ұшып келдім, қараған жоқпын бір күннің ішінде. Ана жақта 15 жыл отырған коллективім мені жіберген жоқ. 2 ай мені ұстады ана мектепте, кәдімгідей тұрда ойымды берген жоқ. Өйткенде ол мектепте де менің өз орным бар. Жаңағы мақтау құрмет тақтасында ілініп тұрмын. Енді қазіргі кезде олар ренжіп қалып мен кеткесін алып тастағанда шығар ендігі. Қазір сол мектепте Русланның баласы оқиды екен, бірақ иә, Русланның 3 баласы сол мектепте. Айналып келгенде бәрібір мен қай мектепте бәрібір шәкірттерімнің балалары соларды оқып жатыр. Мұнда да оқып жатыр екен, мұнда да. Сіз 6 класста, 7 класста, тағы басқа қай класста боласыздар ма, мен ана ішіне сала берген болып тұрмын. Сонда мынау сақталып, бір ұшта сақталған екен. Мен өзім де бір көп көшкен жоқ, 20 жыл бойы балалар бір үйде тұрдым, алмастырған жоқпын, сол баяғы деген бұл, баяғы деген сөйтіп бар. Маған айтып қойдыңыздар. Балам айтады, ол оқиды. Иә, сіздер осылай айтады, жақсы оқиды дейді, балам жақсы оқиды дейді. Ішіндегі ұстаздардың бәрі жақсы таниды, өйткені ол мектепте мен үшін ыстық мектеп. Сол мұнда мен сақталған ғой, біз 2 спорт салымыз балдар. Менің мекенім ғой, бұрынғы. Сценарий форма жоқ, отыр. Кешсіз тренировка. Алихан баста тұр. Қая территория.
Это пресс делать на вон том, видишь? Тырылдеп атады ғой. Я мынау. Өзгермеген қазір ой картошкада бүйтіп қатты істеп біреуің бір жерлерін бірдеңе қалады. Лучше былай ойнап ал Алихан бере ғой. Жай бере ғой. Құлыққа тұр, тез. Нұрболат құлыққа тұр. Таста допты, таста. Что там, Акселия Так, бір ғана доп қалды. Сен Сүрмемен түсірші. Сосын жай. Түспейді. Один.